Коронавирус халықаралық ынтымақтастыққа кедергі емес. Қазақ ұлттық аграрлық университеті мен Оңтүстік Кореяның ауыл шаруашылық технологиялары мен алмасу қоры бірлесіп жұмыс істейді. Екі ұйым басшылары құжатқа онлайн рәсім арқылы қол қойды. Келісінде Оңтүстік Кореяның жаңа технологияларын қолдана отырып, Алматыдағы аграрлық университет аумағында ақылды жылыжай салу қарастырылған. Бұл жарты гектарлық жылжайдағы жұмысты тек екі адам атқарады. Олар піскен жемістерді жинаумен ғана айналысады. Ал суару, ауа температурасын қадағалаудың бәрі автоматтандырылған, оны жылжай иесі қашықтықтан қадағалайды. Жылыжайдың еденіндегі құбырлар арқылы ыстық су ағады. Бұл температураны жоғарылатуға мүмкіндік береді. Құбырлар жеміс жинайтын арбаларға арналған релістер ретінде де қызмет етеді. Төбедегі перделерінің де пайдасы көп. Бұның бәрін телефон арқылы арнайы қосымшамен басқарамын, дейді Ким Йон Док. Үш перде бар. Біріншісі температураны бақылайды. Екіншісі күн сәулесін реттейді. Егер күннің көзі ашық болса, онда перделер жабылады. Үшіншісі ылғалдық жоғары болса, салқын ауа жүргізу үшін ашылады. Топырақтың орнына мұнда кокос шаңғағы қолданылады. Ал өсімдіктерге жай су емес, қоректік заттарға толы сұйықтық себеледі. Қоректік заттар қатерласса, өсімдік ауырып қалады. Сондықтан бұл істе тек жоғары технологияларды пайдаланған жөн. Олар барлық затты автоматты түрде есептеп береді. Биыл мен қызанақты бір рет отырғыздым және жыл бойы тек егін жинаймын. Кірісіміз жылына болжаммен 250 мың доллар шамасында. Дәл осындай жылжайды Қазақ аграрлық университетінің аумағында ашу жоспарланған. Ол студенттер мен фермерлерді оқыту алаңына айналмақ. Сіздердің елдегі ақылды жылыжай жобасын екі жыл ішінде аяқтауды жоспарлап отырмыз. Қияр, қызанақ, құлпынай өсіретін боламыз. Естуімше, қазақстандықтар көкөністерге қарағанда етті көп жейді. Ол өкінішке қарай орташа өмір сүру ұзақтығын 60 жылға дейін қысқартады. Менің ойымша, елдегі өмір сүру ұзақтығы көрсеткішін жақсарту үшін ас талғамын көкөніс пен жеміс жидекке ауыстырған жөн. Корей ғалымдарының пікірінше, жаңа технологиялар ауыл шаруашылығы саласын дамытуға зор серпін береді. Қазақстандық фермерлер ішкі нарықты көкөніс пен жемістермен қамтамасыз етіп қана қоймай, ақылды жылыжай өнімдерін көрші елдерге де жеткізе алады. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.